Ассалаумағалейкум қыздар, бүгін біз сіздермен бірге оригинал пицца пепперони жасайтын боламыз. Ең алдымен біз тестімізді дайындап аламыз. Ол үшін ұнымызды алып, ол ұнға 1 қасық қант және де 1 қасық тұз салып, одан кейін азғантай ғана дрожж салып, осының барлығын араластырып шығамыз. Ары қарай жылы суымызды құйып отырып, қамыр илеп шығамыз. Қамырымыз қатты жұмсақ болып кетпеу керек, сол себепті де суды аз-аздан құйып отырып қамыр илейміз. Қамырымыз осылай біркелкі бола бастаған уақытта аз ғана сұйық май қосып, тағы да ары қарай қамырымызды илеп шығамыз. Бізге қолға жабыспайтын, қаттылығы орташа деңгейдегі қамыр илеп шығу қажет болады. Тестіміздің барынша илеуі қанғанға дейін осылай илеп шығамыз. Қамырымызды осылай күлше етіп шайып, оны жылы жерге жарты сағатқа қойып қоямыз. Ары қарай біз соусымызды дайындауға көшеміз. Соус үшін бізге 1 жуа және де чеснок, азғантай ғана помидор болса жеткілікті. Осы аталған көкөністердің барлығын майда көбікпен турап аламыз. Қызып тұрған табамызға сұйық майымызды құйып, ары қарай барлық көкөністерімізді кезек салып қуырып аламыз. Помидорды тек 1 минутқа ғана қуырсаңыз жеткілікті болады. Соусымызға кішкене ғана тұз және де 1 қасық қант саламыз. Арнайы дәмдеуіштер қосуыңызға болады, мен кептірілген петрушка қостым. Бір үлкен қасық толтырып, томатты салып, барлығын араластырып, қою болғанға дейін қуырып аламыз. Осындай қою әрі дәмді соус дайын болды. Бұл соусты ары қарай блендермен блендерлеп алсаңыз болады, немесе осы күйінде пайдалана беруге болады. Соусымыз дайын болам дегенше біздің қамырымызда дайын тұр. Енді осы қамырымызды ары қарай үлкен етіп, ешқандай ұн, майдың көмегінсіз жайып шығамыз. Противинді алып, противиннің ішіне ешқандай май, ештеңе жақпайсыз. Осы противиннің ішіне дайын қамырымызды салып, противиннің көлемімен бірдей етіп жайып шығамыз. Пиццамыз әдемі көріну үшін осылай бортиктер жасап шығамыз. Бұл үшін пиццамыздың шеттерін барлығы ішке қарай қайырып шығамыз. Арасына сыр салып жасасаңыз да болады. Міне бізде бортиктарымыз дайын болды.
осындай қарапайым вилканы алып нанымыздың барлығын тесіп шығамыз. Бұл нанымыздың қатты көтеріліп кетпеуіне көмектеседі. Алдын ала дайындап алған соусымыздың барлығын тестіміздің бетіне салып, әдемілеп барынша тегіс етіп жайып шығамыз. Бұл бізде кисло-сладкий соус болып шығады. Айтсаңыз өте дәмді болады осы соуспен жасасаңыз. Үй жағдайында пицца жасаған кезде көбіне ханымдар сырды бетіне салып жіберіп жатады. Сырды бетіне емес, астына салсаңыз қамырыңыз өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Сол себепті де сырды мол етіп астына себуге кеңес беремін. Ары қарай жұқалап кесіп алған колбасаларымызды осылай бетіне салып шығамыз. Бұл пиццаны пісіру үшін пешіңізді ең жоғарғы градусқа қосып қойыңыз. Яғни сізде 300 градус, 350 градус болатын болса, сол ең жоғарғы температурада 15 минут қана пісіріп аласыз. Біздің дәмді пепперони пиццамыз дайын болды. Менің рецептіммен жасап, дәмін татып көріңіз. Сіздермен бірге болған Тоқтамысова ас болсын.